волонтерлар және жастар, балалар, акиматтың қолдауыменен және кәсіпкерлердің қолдауымысы халықтың қолдауыменен спонсорлық дейді ғой, көмекпенен осы штаб құрылған болатын. Бұл штабтың ішінде күнделікті өте көп көмек жағдай беріледі. Біздің горячий линиялар бар, ол телефондарға халық звондайды, көмек керек болатын болса. Бүгін біз 93 отбасына азық-түлік дайындадық. Ол жанаға жалғыз басты аналар, инвалид кісілер, өте көмекке мұқтаж кісілер. Неге десе, қазір оларға социальный работниктары бара алмайды үйлеріне. Сондықтан біздің волонтерлер барып, тікелей байланысыз апарып көмектесіп, жанағы продуктыларын алып барады. Және де керекті жабықтарын апарып көмектеседі. Қазір елімізде бұндай қиын жағдай болып жатқандықтан әр волонтер өзінің тікелей міндеті деп ойлайды. Бұл біздің жүрек қалауымыз, шын ниетімізбен келіп елімізге көмектесу.